су көздерін тиімді пайдаланбасақ, соңы қуаншылыққа келіп соғуы әбден мүмкін. Жер қыртысының құнарлығын арттыру өз алдына бір мәселе. Табиғатқа келген зиянды қалпына келтіру арқылы жасыл экономиканы орната аламыз. Оңтүстік Қазақстан облысында Біріккен Ұлттар Ұйымы даму бағдарламасы аясында өткен халықаралық семинар кеңеске қатысқан үш елдің ғалымдары осы және өзге де мәселелерді бірлесіп шешу жолдарын талқылады. Күні кеше полигондарға төгіліп келген түрлі тұрмыстық қалдықтар мен малдың қиы кәдеге жарап жатыр. Одан табиғи жолмен өндірілген тыңайтқыш топырақты жұмсартып қана қоймай, өнімділікті де арттырады. Экологиялық жағынан ұтымды. Жылжай мен тұқымбақты аралап көрген шетелдік ғалымдар тың тәсілдің тиімділігіне көз жеткізді. Суды үнемдеп пайдаланатын технологиялар. Тамшылап суғару, спринклер суға, бір көп суғару, забырдағы ағын шыққан суларды қайтадан пайдалану, жерес судан пайдалану, осы сияқты бір әдістерді қолдап, іске асыратын болсақ, бұл да бір оң шешім табатын дүние. Халықаралық семинардың Сарыағаш ауданында өткізілуінің де өзіндік сыры бар. Жер еміп өскен диқандар тиімді деген технологияның барлық түрін қолданады. Тіпті мұнда тропикалық жемістер де самсап тұр. Сәндік ағаштар өсіретін тұқымбақ та осында. Гүлжан Аңламасова жеке қожалықта бір күп суғару тәсілін қолдана бастапты. Жалпы құны 25 мың ақш долларына бағаланған жобаны Біріккен Ұлттар Ұйымының даму бағдарламасы шеңберінде қаржыландырған. Диқан жер асты суын тиімді пайдалану арқылы қуаң жерден мол өнім алып жатыр. Биылғы орған кезде осы бірінші орымнан 1,5 мың преса шөп мал азығын алдық. Ал келешекте бұл жерде келесі кезекте біз бұл жерден жоңышқаның ұрығын, сұлының ұрығын, арпаның ұрығын алып, өзіміз сияқты фермерлерге сату арқылы көмектесеміз тұқым жағынан. Семинарға келген түркіменстандық сарапшылар жердің құнарлығын ретке келтіру мақсатында жеткен жетістіктерімен бөлісті. Ал ала тақиялы ағайындар шөлейтті аймақтарды игеру жайын қарастырып жатқандықтарын айтты. Ал отандық ғалымдар шетелдік әріптестеріне елдегі жасыл технологияның дамуының басты қағидалары мен бағыттарын таныстырды. Біріккен Ұлттар Ұйымы бөліп отырған шағын гранттар еліміздегі күн мен жел және су көздерін тиімді пайдаланып жасыл технологияны дамытуға сеп болып отырғаны да айтылды ауқымды басқосуда. Қанат Жүнісбеков, Нұрмахан Мұсатов, оңтүстік Қазақстан облысынан.